Иракта қатарынан 3 жарылыс болды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, лаңкестік шабуылдан 14 адам қаза тапты. Дикар провинциясында болған бірінші жарылыстан үкіметтік офицердің 5 жауынгері опат болып 27-сі жараланды. Бұл жерде қолдан жасалған бомба жарылған, көп ұзамай Бағдаттың Садр Әл-Кан ауданында жанкешті әскери бекеттің маңында өзін жарып жіберді. Нәтижесінде 5 бейбіт тұрғын қаза тауып, 9 адам түрлі жарақат алды. Үшінші лаңкестік әрекет Бағдат пен Басра арасындағы жолда дәмханада болған. Мұнда 4 адам мерт болып, 20-дан астамы жараланды. Бұл лаңкестік шабуылдар үшін жауапкершілікті әзірше ешбір ұйым өз мойнына алған жоқ.